Сәлеметсіздер ме, қымбатты менің тыңдаушыларым. Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің педагог ұйымдастырушы кураторы Абилова Тамара Махмұтқызы өзімнің ұйымдастырып өткізген «Білімге сенген заман және цифрлық сауаттылық» атты шаңырақ сағатымның тәжірибесімен бөлісуге рұқсат етіңіздер. Жалпы адамдар көне дәуірден бүгінге дейін өзінің күнделікті тіршілігін жеңілдету мақсатында түрлі амалдар мен тәсілдерді ойлап тапты. Бір кездері ұшатын кілемді армандап ертегілерде айтса, қазір сол армандар ақиқатқа айналды. Интернет, цифрлық сауаттылық, компьютер деген ұғымдар бұрын соңды болған емес, ал қазір ақпараттық технологиялар қоса жеткізбестей қарқынмен дамуда. Жалпы осы ақпараттық технологиялар саласындағы бәсекелестік біздің өмірімізге жаңа, тың, қол жетімді техника мен технология түрлерін алып келуде. Алдағы уақытта да небір түсімізге кіріп шықпайтын таңға жайып ғылым жаңалықтары өмірге келуі мүмкін. Және солардың бір қатарын авторы сіздер болсаңыздар ғанибет емес пе? Міне, менің шаңырақ сағатымның кіріспе сөзі осындай болатын. Ал енді жаңа ақпараттық технологиялар мен белсенді әдіс-тәсілдерді пайдаланып, шаңырақ сағатымды қалай жоспарлағаныма қысқаша тоқталып өтейін. Тәрбие жұмысының негізгі бағыттарының бірі ақыл-ойды дамыту бағытына жататын шаңырақ сағатымды жоспарлау барысында алдымен сабақ мақсатын құрастырып алуды жөн көрдім. Мен осы шаңырақ сағатында төмендегідей екі мақсатты жүзеге асыруды жоспарладым. Біріншісі – білімнің маңыздылығын ұғыну. Екіншісі – ақпараттық технологияларды қолдана отырып, цифрлық сауаттылықтың ұтымды тұстарын меңгеру. Іс-шараны жоспарлау барысында оның нәтиже өнімі қандай болатынын елестетіп ойланып көрдім. Мен сабақтан оқушылардың оқу білімге ынтасы артады және ақпараттық технологияларды қолдана білуге дағдыланады деген нәтиже күтетінімді жоспарладым. Оқушылардың шаңырақ сағатындағы түрлі іс-әрекеттері арқылы қамтылатын мектептің білім беру және мәңгілік ел құндылықтарын жоспарға енгіздім. Ал енді сабақтың өту барысына тоқталып кетейін. Сабақ ұйымдастыру кезеңімен басталды. Оқушылармен сәлемдесіп, түгелдеп алған соң, жоғары және төменгі сынып оқушылар арасында жағымды атмосфера орнату мақсатында комплимент ойыны ойнатылды. Осыдан соң түрлі сөз қиындыларынан сөйлемдер, нақыл сөздер құрастыру арқылы оқушылар төрт топқа топтастырылды және топта жұмыс жасау ережелерін құрастырды. Learning Apps бағдарламасында жасалған ғажайыптар алаңы ойыны арқылы оқушылар шаңырақ сағатын тақырыбын өздері анықтап алды. Сабақ мақсаты оқушылармен бірге айқындалды. Иноид бағдарламасында өздеріне берілген тапсырмаларды орындады. Әр топ тақырыпқа байланысты ғаламтордан деректер мен ресурстар іздеп тауып, стикерлерге ойларын жазып, жұмыс алаңын толтырды. Дайын болған жұмыстарын критерийлерге сүйене отырып, топ алдында қорғады. Әр топқа осындай әр түрлі тақырыпта жұмыс алаңын толтыру тапсырмасы берілді. Оқушылар бейне баян, деректер, суреттер арқылы осы жұмыс алаңын толтырды. Нау болашақ тобының жұмыс нәтижесі. Өнертапқыштар тобы өздеріне берілген тапсырма бойынша әлемге әйгілі өнертапқыштар туралы мағлұматтарды интернет желісінен іздеп тауып, осындай өз жұмыс алаңдарын толтырып, нәтижелі жұмыс жасады. Келесі сабақта қолданылған белсенді әдіс-тәсіл «Я-жоқ ойыны» деп аталады. Топ мүшелері білім, ғылым, өнер саласының дамуына зор үлес қосқан танымал тұлғалар туралы деректерді тыңдап, қайсысы жалған, қайсысы шын екенін тапты. Топтың жауаптары қызыл және жасыл түсті карточкелерді көтеру арқылы бағаланды. Келесі оқушылардың сыни тұрғыдан ойлау дағдыларын қалыптастыратын тапсырма бұл мақал мәтел тап деген тапсырма берілді. Топтар мақал мәтелдерді табудан өзара жарысты. Мысалы, білікті бірді шығады, білімді мыңды шығады демекші. Соңғы тапсырма жұбын тап деп аталды.
Топтар уақыт жылдамдығына суреттер мен сұрақтарды сәйкестендірді. Мысалы, туылғанына 175 жыл толатын қазақтың ағартушысы, ақыны және композитор Абай Құнанбайұлы. Сабақ соңында оқушылармен сабақ басында құрастырылған оқу мақсаттары қаншалықты қамтылғаны талқыланды. Ашық микрофон әдісімен оқушылардан кері байланыс алынды. Әр дұрыс жауап үшін алған жетондардың саны бойынша жеңімпаз топ анықталды. Осылай сабақ өз мәресіне жетті. Жалпы шаңырақ оқушыларын ынталандыратындай сапалы, қызықты, жемісті шаңырақ сағатын өткізу үшін көп еңбектеніп іздену қажет. Ал енді осы шаңырақ сағатының іс жүзінде қалай жүзеге асқанын YouTube желісінен төмендегі сілтеме арқылы көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, қош, сау болыңыздар.